Бөлтірік шешен. Ағайынның ыстымын. Жалайырдың белгілі биі Балпық төбе басында отырып, анадай жерде беліне жүген орап өтіп бара жатқан бала жігітті көреді. Қасындағы кісілерін жұмсап, әлгі бала жігітті шақыртып алады. Балпық би алдындағы баладан: «Қайрудансың қарағым?» деп жөн сұрайды. Сонда бала Бөлтірік: «Ата, ағайынның ыстымын, ысты болған соң күштімін. Ыққан емен алдында мықты менен сұстының» деп жауап береді. Балпық би баланың сөзіне разы болады. Жігіттеріне бір жарамды дөнен алдырып: «Іздеп жүргенің осы шығар қарағым, мінде үйіңе қайт» дейді. Бөлтірік би атасы Балпық мінгізген дөненді алып кеткен соң, бидің қасындағы кісілер: «Неге өйттіңіз би?» дегенде Балпық би: «Көзінің оты, сөзінің қуаты бар екен, мінсін» депті. Қоян мүйіз шақша. Қаздауысты Қазбек би ұлы жүз ысты ішінде ауыздыға сөз, аяқтыға жол бермейтін шешен бала бар дегенді естіп, оны өз көзімен көрмекші болып іздеп келеді. Әке шешеден ерте айырылған Бөлтіріктің 11-12 жастағы кезі болса керек. Байдың қойын бағып жүреді. Қаздауысты Қазбек баланы көргенше асығып, қойдың өрісіне барады. Қой шетін қиғаштай жанап өте берген салтатты ақсақал кісіні көріп, бала сәлем береді. «Ассалаумағалейкум, ата». «Уағалейкум ассалам. Кімнің баласысың, шырағым?» «Кімнің баласы екенімді үйдегі анамнан сұраңыз» дейді бала. Қарт мырс етіп күліп, іркіліп қалады. Сосын қалтасынан мүйіз шақшасын алады, ердің қасына қағып жіберіп насыбай атады. «Ата, шақшаңыз ненің мүйізінен жасалған?» дейді бала таңырқай қарап. «Қоянның мүйізінен еді, шырағым» дейді қария. «Қураған жердің адам екенсіз ау» дейді бала Бөлтірік шегін тартып. «Қураған жердің қоянның мүйізі қу тұтам болады екен ау. Біздің жердің қоянның мүйізінен шақша емес, шаңырақ шығар еді». Қарт сөзден жеңіледі. Баланың тапқырлығына риза болып, атынан түсіп, оның маңдайынан иіскеп: «Жағың түспей жамандық көрме, шырағым. Бабаң Төле бидің аруағы қонайын деген екен» деп Қаздауысты Қазбек би Бөлтірікке батасын беріп аттанады. Онда иттер отыр. Кешкісін мал қоралап жүрген бала Бөлтірікті бай үйі асқа шақыруда ұмытып кетсе керек. Кешке дейін мал соңында жүріп, шаршаған бала жабықтан сығалап қараса, үй іші тамақты жеп бітіп, енді сүйек кеміруге кіріскен екен. Сол кезде ауылға қыржақтан 5-6 атты сау ете түседі. «Ей бала, түсейік деп едік, ауылыңның үлкені кім?» дейді жолаушылар. «Ауылымның үлкені түйе» дейді қарны ашып, қабағы ашылмай тұрған бала. «Жайрағыр, не дейсің ей? Ауылымның ақсақалы кім деп сұрап тұрмыз ғой?» «Ауылымның ақсақалы Теке» дейді енді Бөлтірік. «Салып жіберер ме еді өзін?» дейді есерлеу біреуі. «Салып жіберіңіз, толтырып кетерсіз» дейді Бөлтірік. «Қойып жіберші өзін». «Қойып кетсеңіз, қайтарда алып кетерсіз». «Жүгірмек қой мынау бір». «Жүгірмесеңдер, неғып жүрсіңдер өздерің?» дейді Бөлтірік. «Әй, жайрағыр, мынау үйде кім бар? Соны айтсаңшы бізге». «Кім болушы еді, онда иттер отыр». Әбден мысық ұрған жігіттер ішкенсе, сүйек кеміріп отырған адамдардың үстінен түседі. Баланың бар сөзінің мәнісіне енді түсінген жолаушылар қарқ-қарқ күліп, қоналқаға басқа үй іздейді. Олардың кейін осындай бала көрдік деп айтқан әңгімелер арқылы Бөлтіріктің сөзі елге жайылып кетіпті. Қатындар мен иттер. Бөлтірік әке шешесінен жастай айырылады. Бұғанасы қатпай, байлардың қозысын бағып, отынын жарып, күлін шығарып,
күнін көріп жүреді. Бірақ ішсе тамаққа, кисе киімге жармайды. Бір күні жанашыр ауылдасы: «Әй бөлтірік, 8-ге келдің, сергелдеңде жүрсің. Жанып ашып айтамын, сонау Балқаш деген жерде Қоңырбай атты бай нағашың бар. Соның саясын паналап ержеткенің дұрыс қой деймін», дейді. Бөлтірікке ой түседі. Бұл жерде жан ашитын адамым жоқ, маңдайымнан сипайтын қол жоқ. Одан да түбі бір, туысы бір нағашымды паналағаным дұрыс болар. Етіне тояйын, тайына мінейін, киімді бүтіндейін деген шешімге келеді. Көп ұзамай сол жаққа баратын керуенге ілесіп, нағашысының ауылына келіп жетеді. Бөлтірікті көрген нағашысы қуанып: «Жиенжан, жақсы келдің ғой, не істерімді білмей отыр едім. Қолыңа шыбық ұстап, қозға шық», деп мал соңына салып қояды. Мұнда да ішсе тамаққа, кисе киімге жармайды. Бір күні Қоңырбай төңірегіндегі өзі теңдес байларды қонаққа шақырады. Бөлтірік бұған қатты қуанады. «Іштей етке тоятын болдым, етке тоймасам да сорпа су тиетін шығар», деп ойлады. Байлар табақтағы сүйекті бір-бірден ұстап мүжи бастады. Босағада отырған бөлтірік балаға көз қырын да салмайды. Осы кезде үй сыртына бір топ атты адам келіп тоқтайды. Атта бұрын естіген нағашысы бөлтірікке: «Әй сүмелек, мына келген кімдер екен, көріп кел», дейді. Бөлтірік тысқа шықса, бастарына сәлде ораған 5 молда екен. Баланы көрген бір ересектеуі: «Үйде кім бар?» дейді. Сонда бөлтірік жұлып алғандай: «Үйде өңшең иттер отыр», дейді де ішке енеді. Нағашысы бөлтірікке қарап: «Келген кімдер екен?» дейді. Бөлтірік бәрін естірте: «5 қатын келіп тұр», дейді. Отырғандар бір-біріне таңдана қарасып: «Еркек үстіне келетін қандай қатындар? Біздің тоқалдарымыз болмасын. Аттарынан түсіп үйге кірсінде», деп бұйырады нағашысы. Бір кезде бөлтірік 5 молданы бастап үйге кіргізгенде, бәрі таңданып балаға қарайды. Бірақ ештеңе айта алмай, қызарақтап күлгенсіп бір-бірімен сәлемдеседі. Молдаларды төрге отырғызып болған соң, босағада отырған бөлтірікке нағашысы отырая қарап: «Әй бала, сомадай болып отыра бермей, қонақтарға қой әкеп сой. Молдалардан бата сұрауды ұмытпа», деп зекиді. Бөлтірік қойдың ішінен бір қара қошқарды ұстап алып келеді де, есіктің жабығын көтеріп: «Ал молдакелер, бата қылыңдар», дейді. Нағашысы қошқарды көріп: «Әй иттің баласы, саған бірдеңе көрінген бе? Семіз сектер тұрғанда қошқар әкелгенің қалай?» деп қолындағы қамшысын көтереді. Сонда бөлтірік нағашысына тіке қарап: «Ұрсаңыз сұрыңыз, таяқ еттен өтеді, сөз сүйектен өтеді. Иттің баласы болсам, сізден аулақ кетпегенім ғой. Бұл бір. Екіншіден, адам қожасы қожа, қой қожасы қошқар. Бұл қожа молдаларға қошқар соған лайық. Оған несіне намыстандыңыз нағашы?» дейді. Отырған байлар сасып қалады. Сонда әлгінде келгендердің ішінен жасы үлкен біреу тұрып: «Баланың сөзі дұрыс, соя берсін, Аллаху акбар», дейді. Нағашысы бөлтіріктің соңынан шытынай қарап: «Кешіріңдер молдакелер, мына қу жетімге бір нәрсе көрінген шығар. Сіздерді әлгінде қатындар деп айтты бұл жетім», деп күйінеді. Сонда қонақтардың бірі: «Бізде үйде кім бар деп едік, өңшең иттер отыр», деп жауап берді. «Онысы сіздердің әрқайсыңыздың сыбағалы мүше ұстағандарыңызды айтқаны болар. Сонда бұл балаға сүйекті тимегені. Бізді қатын десе, басымыздағы сәлдемізді қатының орамалына ұқсатқаны. Бұл баланың тілегін орындап, ауылына қайтарғаның жөн болар түбі», деген екен. Сағындым елімді. Бөлтірік кедейліктен үйлен алмай жүреді. Балқаш жақтағы нағашысына барғанда әуелі қозы, қой, бірер жылдан соң жылқы бағады. Ол ат үстінде ойнайтын әбшіл мықты жігіт боп ер жетеді.
бұл өңірдегі палуан деген одан жығылады. Додапаз деген оған іле салмайды. Ақын біткен онымен айтысып жеңе алмайтын болады. Өзі көрікті, насат, үнемі тауып сөйлепті. Бөлтірікке бозбала, әсіресе қыз келіншектер үйірсек болады. Бірде бие сауын кезінде құлын ағытып, салып тұрған бөлтірік жеңгесімен сырласады. Шырайлым, еліңді сағындың ба? Я, сағындым елімді. Неге еліңе қайтпай жүрсің? Жалғыз келіп ем, екеу боп қайтсам деймін. Бәсе, ішім сезеді-ау, біздің Еркежанға көңілің ауған екен ғой. Я, жеңеше, өзің ептестірсең деймін. Нағашыңнан таяқ жеп жүрмейік. Оның есебін өзім табамын. Қалайша? Әуелі Еркежанды көндір, екеумізді кездестір, уәде байласайын. Біз аттанатын түні нағашым ауылда болмасын. Өзің сылтауратып, оны төркініңе ертіп кет. Сонда біздің қашқанымызды сенен көрмейді. Бөлтірік байдың тоқалына осылай ақыл береді. Жеңгесі оның ақылын бұлжытпай орындайды. Сонымен бөлтірік өзінің сүйген қызын бір түнде алып қашады. Екеуі екі атпен түнделетіп жүріп отырып, Қосашыдағы ауылдың тұсына жетеді. Бұл Мәнеке байдың ауыл еді. Жылқы қарап жүрген байдың екі жігіті олардың ізін кесіп соңына түседі. Ауыл сыртындағы өзеннен өте бергенде, әлгі екі жылқышы оларды ұстап алып, Мәнеке байға алып барады. Мына бір екі жігітті ұстап алдық. Жылқыны ұрлап жүрген осылар болса керек. Бізге жөнін айтпады. Мына біреуінің қолы темірде екен, әліміз келмеді. Өзіңіз сөйлесіп көріңізші. Мәнеке бай бұл екеудің тегін емес екенін сезеді де, аттан түсіп, сусын ішіңдер, дейді. Екеу аттарынан түсіп үйге кіреді. Бөлтірік қасындағы сусар бөрікті, кемер белдікті сұлу жігітке қарап: бұл да өз аулымыз, енді жігіт боп шіренбей-ақ қой, шешініп отыр, дейді. Қыз үстіндегі еркек киімдерін шешіп тастап, сырлы тегенедегі сары қымыздың өзі сапырып, отырғандарға кесе жағалатады. Сонда барып бөлтіріктің қалыңдығын еркекше киіндіріп алып қашқанын біледі олар. Бөлтірік әңгіме дүкенін қыздырады. Бірде термелеп, бірде пернелеп талай әңгіме, жырдың басын қайырады. Таныса келе Мәнеке бай: ыстыда бөлтірік деген шешен бала бар деуші еді, сен сол екенсің ғой, деп мал сойып күтіп, ертеңіне аттандырыпты. Міне бөлтірік осылай үйленген екен, дейді ел. Ат талайын көтерелік. Бірінші нұсқа. Бөлтірік ержетіп, кісі болған шағында нағашы атасы Қарамендеге барады. Қараменде ел ішінде беделді, белді, малды адам болса керек. Жақсы көретін жалғыз жиеніне тік тұрып қызмет қылады. Біраз күн аунап-қунап демалған бөлтірік еліне қайтуға жолға шығады. Кәрлік жеңіп, ақшулан тартқан Қараменде жиенін көп жерге дейін шығарып салады. Қош шырағым, енді көремін бе, көрмеймін де, деп егіледі. Әйтсе де көзі қимай ілесе береді. Екеуіне де айырылысу қиын болатынын сезген жиені: нағашеке, ат талайын көтеріп, жарысып алалық, деп екеу жарыса жөнеледі. Бөлтіріктің аты озып кетеді. Сол кеткеннен ол артына қайрылмайды. Нағашысы көзінің жасын сүртіп қала беріпті. Ат талайын көтерелік. Екінші нұсқа. Өзі батыр, өзі шешен Болтекеңнің жүрегі ерекше жұмсақ, мейірімді болған екен. Бөлтірік шешеннің нағашысы Қараменде өз аймағына беделді, әжептәуір, бақуатты кісі болса керек. Қартайған нағашысына сәлемдесе барып, біраз күн қасында болып мауқын баспақ болады. Айтқанындай, сүйікті жиенді дүйім ауыл боп неше күн төбесіне көтере күткен ғой. Қайтуға жиналған бөкенді нағашысы біраз жер ұзатып салмақ болады. Екеуі тоқтай қалып қайта-қайта қоштасқанымен,
нағашысы қимай тағы да біраз жер бірге жүреді. Қош жиенім бөлтірігім, енді сені көре алам ба жоқ па, деп нағашысы қамығып көзіне жас алады. Сөйтеді де тағы да ілесе жүреді. Қарекеңді қимай өзінің де жүрегі олжып келе жатқан батыр сәл ойланады да: «Қане нағашеке, атталайын көрелік, нағашы жиен боп жарысайықшы» дейді. Әрине сауырынан жараған батырдың аты озып кетеді. Сол озғаннан ол соңына қайрылмайды. Сонда көзінен бұршақ-бұршақ жасы парлаған нағашысы қайран тапқырмай, тарланымай деп ризалықпен бас шайқап, жиеннің соңына қимай да қимай қарап қала беріпті. Атталайын көтерелік 3-ші нұсқа. Бөлтірік көптен көрмеген нағашысына барып, 2-3 күн аунап-қунап жатып қайтуға ыңғайсызданады. Сонда нағашысы: «Жиенжан, қасыңа 7 жігіт ертіп келіп, 7 ат мініп желкілдеп неге қайтпадыңдар?» депті. «7 жігітті ертіп келсем, бұл сөзді айтпас едіңіз-ау нағашеке. Мен дүние қуып жүрген жан емен, тек өзіңізге сәлем бергелі келдім» дейді бөлтірік. «Қош енді жалғызым» дейді нағашысы жолға шығарып салып тұрып. Бөлтірік нағашысының бұл сөзін көңіліне ауыр алып қалады. «Мен жалғыз емес едім ғой нағашеке. Шүкір 4-5 жиендеріңіз бармыз ғой». «Оны айтпаймын шырағым, 300-де өзіңе тең келер жан бар ма сірә? Осы жағынан жалғыз емей кімсің?» депті нағашысы. Нағашылы жиенді екеуі айырыса алмай ауылдан түстік жер ұзап шығып кетеді. Нағашысы: «Қош шырағым, енді көремін бе, көрмеймін бе» деп егіледі. Жиенін көзі қимай елесе береді. Сонда жиені: «Нағашеке, атталайын көтерейік, жарысып алсақ қайтеді» дейді. Нағашысының өзі сыйға берген бөлтіріктің аты озып кетеді. Сол кеткеннен артына қайрылмайды. Жалғыз аттың пайдасы көп. Бөлтіріктің нағашысы тобықты руынан шыққан атақты Қараменді деген кісі екен. Бөлтірік 18 жасында біраз күн аунап-қунап қайтуға нағашысының аулына келеді. Амандасып, жай сұрасып болған соң Қараменді жиеніне: «Балам, 40 жігітпен келіп, неге 40 ат мініп қайтпадың? Жалғыз келгенің қалай?» деп сұрапты. Жалғыз аттың пайдасы көп, жалғыз жігіттің айласы көп деген емес пе ілгерілер? Жалғыз келсем, өзіме өзімнің сенгенім-дағы, алмасам да осы айтқан сөзің бергенің дағы деп жауап береді бөлтірік. Нағашысы бөлтірікті жас демей, үлкен сый құрмет көрсетіп, қалағанын беріп, көңілін тауып қайтарады. Жиені аттанып кеткен соң Қараменде жақсы сөйлесе аузынан гүл төгілер. Бұл бір аузынан гүл төгіліп тұрған, көзінен от төгіліп тұрған өрен екен. Келешекте 300-де мұнан озар адам болмас. Баланы шығарып салайын деп ойлап, сәскелік жерден оны қуып жетеді. Жиенін сөйтіп түстік жерге дейін шығарып салған қарт би: «Қош жалғызым, малға кенде болсаң да, басқа кенде болмассың» деп қош айтысады. Сонда бөлтірік: «Нағашы, неге жалғыз дедіңіз? Бірге туғандарым бар ғой» дегенде Қараменде: «Қарағым хан бөлтірік, 300-де теңдес жоқ жан бөлтірік. Сондықтан да атадым жалғызым деп, сендей боп туа бермес сан бөлтірік» деген екен. Қырғыз қазақтың байлық айтысқаны. Ұлы жүз үйсіннен бөлтірік би шығыпты. Онымен замандас қырғыздың бір ханы бақ күндес болып, қырғыздың пәлен шешен, түген шешен дегендерін алдырып айтыстыра беретін сықылды. Бір күні қырғыз қазақтың бас қосқан жиылысында қырғыз қазақ байлық айтысқанда бөлтірік би айтты дейді: «Қырғыз шіркіннің байлығы сол, көшкен сайын ошағын жұртына қалдырып жүре береді» депті. Ол сөзінің мәнісі: қырғыз ошақ алмайды, 3 тасты ошақ қылып қазан асады. Көшкенде ол тасты артып көше ме, жұртта қалмақ қой. Хан баласына бата. Қырғыз ханның жалғыз баласы жардан құлап, қаран суалып қалыпты. Бөлтірік қырғыздың қожасы мен
түк білмес бықсық байларына саба жиыңдар. Ту бие алып жүріңдер. Ханның баласына бата қылайық, көңіл айтайық, депті. Онда байлар, саба жиярмыз, ту бие апарармыз, не деп көңіл айтамыз, дәнеме білмейміз, дегенде Бөлтірік би. Саба апаратын, ту бие апаратын байға алдымен сен сөйле. Жазғы тұрғы кез жаманшылық уақ қой, өйтіп-бүйтіп бір сабаны әрең толтырып алып келдік, дейсің, депті. Хан сөзіңе балқып сұлап жата кетер, сонда екінші біреуің айт. Түйе шіркін мен төре шіркіннің басы бір қисайған соң оңа ма, де оған тете біреуің, төре өлмегенмен көп бола ма, бірі қалса да тек бола ма дегейсің, депті. Үшеуі үш сөзге ие болып ұғып алыпты. Көтеріле аттанып барып сабаны кіргізіп, хан алдына қойған соң саба жиғаны масаттанып. Алдияр тақсыр, жазғы түргі уақ жаманшылық кез ғой, бір сабаны өтіп-өтіп әрең толтырып әкелдік, дегенде баласы өліп, қаран суалып отырған хан жарылып кете жаздап, құлай кетті дейді. Онымен қоймай екінші біреуі былшылдады, үшінші біреуі тағы сондай. Сонда Бөлтірік би, аққу құсқа оқ тисе, қанатын суға тигізбес. Ақ сүйекке оқ тисе, қарашыға сырын білдірмес, деген. Көтер хан басыңды, мұңайтпа еліңді, бекем бұл беліңді, дегенде хан күліп жіберіп басын көтеріп, мұна иттерді былшылдатып қойған сен екенсің ғой, деген екен. Ұзыны болса қызымдікі. Бөлтірік қырғыздың ханына тағы бірде барғанда оған тойға баратұғын апайларша ұзынды қысқалы киініп жүргенін қалай, деп қырғыздың ханы күліпті. Хан күлген соң үй тола отырған қырғыздың бәрі күледі ғой. Сонда Бөлтірік, ой тақсырай, ұл өскен соң ұл киеді, қыз өскен соң қыз киеді. Бала-шағамен мен киемін деп киімге таласайын ба? Бір жаққа барарда солардың киемінің қай қолға түскенін кие саламын. Ұзыны болса қызымдікі, қысқасы болса ұлымдікі. Ұлы жоқ, қызы жоқ, қу бас болсам, киім табылмай ма, депті. Сөздің көркі мақалды. Қырғызда жан сөйлеспейтін, аламаннан озған алаяқ бір ділмар бар екен. Хан Бөлтірікпен қағыстыруға сол шешенді алдырып, үйінде сақтапты. Бір қалың жиылыста Бөлтірік гүрілдеп сөйлеп отырғанда, қырғыз шешені ат жаманы соқпақшыл, адам жаманы тақпақшыл деген, депті. Сонда Бөлтірік, сөздің көркі мақалды, ердің көркі сақалды. Сақал жоқ көселер қасабалы тоқалды, дегенде көсе ұялып қалып тұра жөнеліпті. Сонда Бөлтірік, көсені үйге кіргізбе, артын жерге тигізбе. Кесірі жұғар кәпірдің қуалап жүріп, құйрығын жерге сүйгізбе, деген екен. Құдай рахмет қылсын Бөлтірік биге, кісі болса сондай болсын. Ұл өскен соң ұл киінді. Бөлтірік қырғыздың бір манабымен әзілдесіп, сөз қағыстырады екен. Бұрын бірнеше рет бас қосып, сөз сайыстырғанда Бөлтірік жеңіп кете берген екен. Бір жолы манап Бөлтіріктің ауылынан келіп түсіпті. Қырғыз манабының өзімен сөз қағыстыру үшін келген ыңғайын байқаған соң, Бөлтірік киімдерін ұзынды қысқалы киіп, қонақтың үстіне келеді. Бөлтіріктің киім киісіндегі оғаштықта көзі бірден түскен манап, Бөлтірік, менің келгенімді естіген соң, берекең қашып, асығып киінгенсің бе? Киімдерінің бір ұзын, бір қысқа ғой, депті. Сонда Бөлтірік, ханеке, ұл өскен соң ұл киінді, қыз өскен соң қыз киінді. Енді солармен жарсайын ба? Ұзын болса ұлымдікі, қысқа болса қызымдікі. Ұлым қызым жоқ болса бір басыма киім табылмас па еді, деп манаптың қу бас екенін аңғартыпты. Манап аңдамай сөйлеймін деп өз сөзін өз талып, бұл жолда Бөлтіріктің жеңісін мойындаған екен. Қызыл кездесе қызым киіп кетеді. Сары үйсін Әлтайдың баласы, сары жасынан шешен, тапқыр, мырза атағы бар сыпайы жігіт екен. Сарының екі әйелінің екеуінен де бала болмапты. Ал жалпақ жұрт ішінде абыройы асқан, кедей болғанмен сөз дүлділі Бөлтіріктің екі ұл бір қызы бар екен.
Екеуі қатар отырғанда сөзден бұларды ешкім жеңе алмаса керек. Күндердің көнінде бір топ кісімен екеуі үлкен жиынға келе жатады. Бөлтіріктің астында көкшолақ аты, үстінде ескі көк шапаны бар екен. Сонысын бетке ұстап киім істейін деген оймен Сары бөлтірікке мынадай әзіл айтады. Бөлтірік, сенің көкшолақ атың азбайды, көк шекпенің тозбайды екен. Сірә сен қай уақытта жаналар екенсің, дейді. Сонда бөлтірік Сарыға қарап: жақсы айтасың, Сарым, ұзын кездессе ұлым киіп кетеді, қызыл кездессе қызым киіп кетеді. Солардан қалғанын ғана мен киемін. Саудагер жолын түзейді, бедеу қатын бойын түзейді деген қазақтың мақалы бар ғой, деп Сарының баласы жоқтығын бетіне басады. Осы сөзді естіген Сарының түсі бұзылып, мініп келе жатқан атын қақбасқа бір салып, кейін бұрылып үйіне қайтады. Қапаланып үйіне келген Сары төбенің басында отырған әкесі Әлтайға бұрылмастан үйіне барып түсіп, белін шешпестен төсегіне теріс қарап жатып қалады. Олардың бұрынғы әдеті бойынша Әлтай ерте тұрып шаруасын жайлап болып, кешке дейін төбенің басында отырып, таңертеңгі және түскі асын сонда алдырып ішеді екен. Ал Сары сапардан қайтқанда әуелі келіп төбенің басында отырған әкесіне сәлем беріп, көрген білгенін, естіген әңгімесін айтып, содан кейін ғана әкесінің рұқсатымен үйіне барып түседі екен. Бұл жолы бұрынғы дағдысын істемей бірден үйіне барып түскен баласының қылығын аңғарған Әлтай бәйбішесін шақырып алып: бала шіркін бір нәрсеге ренжіп келген болар. Бұрынғы әдетін істемей үйіне барып түсті ғой. Сен барып айтшы, көк қасқа айғырдың үйіріндегі көк қасқа ту биені өз барып ұстап алып келіп, менен бата сұрасын, дейді. Бәйбіше мұны төсекте жатқан баласына барып айтады. Сары орнынан тұрып, атына міне салып, жылқы арасынан айтылған көк қасқа биені алып келіп, әкесі Әлтайдан бата сұрайды. Әкесі жылап тұрып батасын береді. Әкенің адал батасын Құдай қабыл көрді ме, әйтеуір Сарының екі әйелі қатар жүкті болып, мезгілі жеткен екеуі де ұл табады. Бірінің атын Уәли, екіншісінің атын Халық қояды. Осы балалардың туғанын бөлтірік естиді де, көкшолақ атына міне салып, кідірместен тіке Сарының ауылына келеді. Бөлтірік ауылына жақындағанда Сары далада тұр екен. Бөлтірікті көре салып үйіне кіріп, төсегіне теріс қарап жата қалады. Атынан түсіп үйге кірген бөлтірік Сарының жақтырма жатқанын біліп: неғып жатсың, Сары, көтер басыңды. Атаң қазақ айтқан екен, дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады деп. Мен саған дос едім, жылатып айттым. Әлтайдан көкқасқа биеге бата сұрадың, ата батасы қабыл болып, екі әйелің бірдей жүкті болды. Уәли мен Халықты тауып қуанышқа бөлендің. Осы қуанышқа жетуіңнің алғашқы себебі менің саған достықпен жылатып айтқан сөзім емес пе? Екіншіден, әкең Әлтайдың егіліп берген батасы еді. Үшінші, алыста жатсам да, Сарының достық жылуын қабыл ете көр деп Құдайдан тілегін менің тілегім болар. Барлық тілегіміз қабыл болсын, екі бала туды. Бірінші құтты болсын айтайын, екінші екеуінен екі ат мініп, екі шапан киіп қайтайын деп келдім. Сенің жатысың маған ұнамайды. Шапшаң басыңды көтер, әйтпесе әкең Әлтайдың алдына барып жүгініске түсем. Оған көнбесең, Құдайға жүгінемін. Жабыла жылап тілегенде, зорға берген балаңды қайтып ал десем, тілімді тез алатын шығар, деп орнынан тұруға ыңғайланғанда, төсекте жатқан Сары орнынан ұшып тұрып, бөлтірікті құшақтап бауырына басады да: сенің айтқаныңның бәрі дұрыс бөкем, менің саған өкпелеуім қате екен деп кешірім сұрайды. Екеуі осы қалыптарында қол ұстасып барып, Әлтайдан бата алып, айнымас дос болған екен. Осы келген жолында Уәли мен Халықтан екі ат, екі шапан алып, бөлтірік үйіне қайтады.